Білесіз бе? Үнді мұхитында орналасқан бұл аралдар жайлы білмейтін адам жоқ. Көкшіл теңіз, пальмалар және ақ түсті құмды жағажай. Демалысқа арналған нағыз жұмақ. Десекте, атауы әйгілі болса да, Мальдив аралдарының көпшілік біле бермейтін ерекше құпиялары көп. Айтпақшы, Мальдив аралдарына саяхаттап барғыңыз келсе, кез келген уақытта авиасейлс кезет жүйесі арқылы ең қолжетімді әуе билеттерін таба аласыз. Оған қоса, саяхаттан кэшбэк алу мүмкіндігі бар. Аталмыш елде тек бір ғана қала бар. Ол астанасы Мале. Көлемі небәрі 18 шаршы шақырым. Мысалы, Алматының көлемі 680 шаршы шақырым. Көлем жағынан айырмашылығы жер мен көктей. Мальдив елі әлемдегі ең кішкентай мұсылман мемлекеті. Ал халқының 100% мұсылмандар. Аталмыш елде бірде бір ит жоқ. Мүлдем. Себебі діни нанымдары бойынша ит харам жануар. Сондықтан ит асырауға заңмен тыйым салынған. Қызығы, аралдарда улы жәндіктер мен жыландар мүлдем жоқ. Жағажайда еш алаңдамай жаланаяқ жүруге, жатуға болады. Оған қоса, осында ғана кит тәрізді акулалармен бірге жүзе аласыз. Себебі бұл акулалар адамға қауіпсіз. Ол тек планктондармен қоректенеді. Жалпы Мальдив аралдарына жыл сайын бүкіл әлемнің мыңдаған жас жұбайлары балайын өткізуге келеді. Өте әдемі ел. Солай.